Tamam. Biz bugün адам қолында болатын микробтар туралы сөйлесеміз, иә? Микробтар бізге қай кезде пайда болады қолымызда? Құмда болады, иә? Біз далаға шығып, не істейміз? Құмда ойнаймыз, су үйге келген кезде микробтар қолымызға жабысып келеді, иә? Сосын дәретханадан шыққан кезде, иә? Біз микробтарды жою үшін не істейміз біз? Қолымызда. Не істейміз? Жуамыз, иә? Қолымызды немен жуамыз? Сабынмен жуамыз, дұрыс айтасың. Иә. Енді біз бүгін сол микробтарды өзіміз зерттеу жұмысы арқылы байқап көреміз, иә? Ол үшін бізге мынандай ыдысқа су құйып аламыз, иә? Батырма Зере. Қазір. Енді қара. Мынау не, Зере? Кімнің қолы? Иә. Сенің қолыңды біз зерттеп көреміз, иә? Сенің қолыңдағы микробтар бар ма екен, иә? Ол үшін сенің қолыңды алақанның аласында не істейміз? Суға салып көреміз, иә? Қара. Мынау не? Микробтар. Дұрыс айтасың, бұлар бізде микробтар, иә? Сенің алақаныңа жабысып келген микробтар. Бұны біз үлкейтіп те көруімізге болады, иә? Үлкейткіш, мынау бізде үлкейткіш әйнек, иә? Осы арқылы мінекей үлкейтіп көруімізге болады. Микробтар пайдалы ма, зиян ба? Зиян. Олар біздің ағзамызға, ішімізге түссе не істейміз біз? Ауырып қаламыз, дұрыс айтасың. Яғни олар зиян, иә? Енді біз қазір ары қарай келесі зерттеуімізді жасаймыз. Біз микробтарды сабынмен қалай кетіретінімізді зерттейік, иә? Ол үшін тағы да бізге ыдыс пен су керек. Зере, тоқта. Иә? Енді осы суда бізде микробтарды салайық, иә? Яғни, ойлаймыз, қазір біз мынау біздің қолымыз. Жуайын деп жатырмыз, иә? Қазір салып аламыз. Суға қолымызды жуып жатырмыз, иә? Қазір мен осы қолымызда біздің микробтар бар, иә? Даладан келген кезде. Микробтар еріп келеді, иә? Оны қоя тұр, Зере. Сабын қолым. Енді біз осы микробтарды қара. Мынаны біз микробтар деп аламыз, иә? Қара бұрышты. Суға микробтарды саламыз. Яғни, біздің қолымыз жуған кезде осы микробтар қалай кетеді сабынмен, иә? Қазір біз үйік күйдегі сабынмен мына микробтарды жоюды қараймыз. Сабынмен қолымыз жуған кезде микробтар не істейді? Қашып кетеді, иә? Микробтар, дұрыс айтасың. Яғни, микробтар біздің қолымыздан қашып кетеді, сабын тиген кезде. Сондықтан қолымызды сабынмен не істеу керек? Жуып жүру керек, дұрыс айтасың. Сабынмен жусақ, қолымызда микроб болмайды. Зере, қазір біз үшінші тәжірибе жасаймыз, иә? Енді осы қолымыздағы микробтарды сабынмен кетіреміз, иә? Мынау біздің сабын. Оны не істейміз біз? Қолымыз жуған кезде, иә, суға батырып аламыз, иә? Мен қазір сығып берейін, иә, саған? Суын кетіріп берейін кішкене. Енді, иә. Енді біз қолымыздағы нені кетіреміз? Микробтар. Дұрыс. Қолымыздағы микробтарды кетіреміз, иә? Жақындап тұрсын. Кетір. Кетіп жатыр, иә? Біздің қолымыздағы микробтар сабынмен жусақ кетеді. Біздің қолымыздағы микробтар кетті ма, қане қарайық? Мінекей, жаңағы микробтарымызды сабынмен жуған кезде не істеді? Кетіп қалып, дұрыс айтасың. Сондықтан біз қолымызды үнемі не істеуіміз керек? Қолымызды немен жуамыз? Сабынмен жуып, тазалап жүруіміз керек, иә? Үнемі. Даладан келгенде, дәретханадан шыққанда, иә? Өте жақсы. Яғни біз бүгін микробтарды кетіруді үйрендік, иә? Қолымызды үнемі не істейміз? Жуамыз, дұрыс айтасың.